Бүгін өңір басшысы Құмар Ақсақалов облыс орталығындағы баспана құрылысының жұмысымен танысты. Ол Қонай және Әуежай шағын аудандарында болып, тұрғын үй кешендерін аралап көрді. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жұмыс сапарын алдымен Қонай шағын ауданынан бастады. Мұнда 19 бес қабатты тұрғын үйдің құрылысы 2020 жылы басталған. Барлығы 1425 пәтер, онда 9800 адам тұрады деп жоспарланып отыр. Қазірдің өзінде 9 үй пайдалануға беріліпті, ал қалғаны кезең-кезеңмен қолданысқа енгізілетін болады. Енді қалған 10 үйдің құрылысын біз осы жылдың аяғына қарай бітіруге тиістіміз. Тиісті қаражат бөлінді. Енді тек қана қала әкімдігі арқылы және де мемлекеттік қадағалау жүргізудің органдары арқылы сол сапалы жұмыс істеуін қадағалау керек. Тағы да айтарым, ең негізгі мәселе ол тиісті қаражат бөлініп толығымен бітуге тиісті. Шағын аудандағы екі үйдің құрылысын аяқтау үшін жауапкершілігі шектеулі серіктестікпен шарт жасалған. Қазіргі уақытта құрылыс жұмыстары аяқталып, үйлерді пайдалануға беру туралы актіге қол қойылыпты. Құмар Ақсақалов тұрғын үйлерді уақытылы қолданысқа енгізудің маңызына тоқталды. Сонымен қатар оларды абаттандыруда бірінші кезекте болуы керек деді ол. Қала тұрғындары құрылыс жұмыстарының аяқталуын күтіп отыр. Сол себепті жұмысты жеделдету керек. Қала әкімдігі техникалық бақылауды қолға алып, оны күшейтуі тиіс. Құрылыс жұмыстарынан бөлек балалар мен спорт алаңдарын салу, сондай-ақ жаңа ауданды көгалдандыру бойынша қосымша шаралар қабылдау мәселесі де өзекті. Барлығы тұрғындар үшін болса дейміз. Ал Әуежай шағын ауданында 2022 жылы 9 қабатты 3 үйдің құрылысы жанданған болатын. Нысанды тапсыру 2023 жылдың қазан айында жоспарланып отыр. Облыс әкімі болашақта кезекте тұрғандарды құрылыс аяқталғаннан кейін ғана үйлерді бөлуді жүзеге асыру қажеттігін атап өтті. Қазір кезекте тұрғандардың саны 14 мыңға жуық. Айта кетейік, биыл өңір бюджеті 1,6 есеге дейін ұлғайтылып 126 миллиардқа дейін жеткен. Бұл қаражат түрлі мақсатта жұмсалатын болады. Қазір ең негізгі мәселе ол жаңа қадағалау. Мемлекет органдары технадзоры бар, әкиматы бар, соны жан жақтан қадағалау жүру керек. Біз күзге таман көп жұмыстар аяқталады. Бүгінгі күні шағын аудандардағы тұрғын үй құрылысына Қазақстанның басқа облыстарынан келген компаниялар жұмылдырылған. Облыс әкімі бұл жұмыстарға жергілікті кәсіпкерлерді тарту керек екендігін айтты. Нәтижесінде жаңа жұмыс орындары құрылып, өңір бюджетіне түсетін салық түсімдері ұлғайтылмақ. Құмар Ақсақалов тұрғындарды алаңдатқан ыстық су мәселесіне де тоқталды. Былтыр магистральді құбырдағы болған апатқа байланысты қазір оның 1 шақырымы күрделі жөндеуден өтуде. Сол себепті де Әуежай шағын ауданына ыстық су тек қыркүйек айында беріледі. Жанна Режанова, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.